Астана университеті тағы да даудың айналасында қалды. Білім министрлігіне оқу ордасының басшылығына қатысты шағым түскен. Студенттер университетте оқытушы қалмағандығына, қазақ-орыс топтары бірлесе оқытылатынына наразы. Тіпті түлектердің кейбірі осы уақытқа дейін диплом ала алмай жүргенін айтады. Мәселенің мән-жайын Фариза Мұсағызы тарқатады. Бүгін білім және ғылым министрлігі Астана университетіне жоспардан тыс тексеріспен барды. Оған осында оқитын 14 студенттің шағымы себеп. Айтуларынша білім ордасында сабақ беретін оқытушы қалмаған. Ғылыми жетекшілер жұмыстан босатылған. Салдарынан 4-ші курста оқитындардың дипломдық жұмыс тақырыбы да бекітілмепті. Ал университетті биыл бітіргендер дипломын әлі ала алмай жүр. Осы жылда бітірген 4-ші курс әлі алған да жоқ. Оларға да түсу керек қой, магистратураға да. Біз де солды қорқып осы өтінішті жаздық. Біздің өтінішіміз басқа университетке бізде ауысып, жақсы мұғалімдерге беріп, бізге және де біз дипломдық жұмыс жазу үшін. Оқу орнында ректормен де проректорлармен де кездесе алмадық. Ешкім олардың қайда екенін білмейді. Дегенмен бірер сағат өткесін студенттер шағымына университеттің қабылдау комиссиясының өкілі жауап берді. Пандемия байланысты. Көп мұғалімдер ауырған, өкінішке орай бір мұғалім қайтыс болған. Сол себепті қазір мұғалімдер көбісі жазылып, енді 10-шы қыркүйектен бастап жұмысына кіріседі. Университеттің сайтында бар, сотовый телефон бар. Соған звондап хабарласа алады. Министрлік биыл ақпанда ғана университетке тексеріспен келген, алайда ол жұмыстарға кедергі жасалған. Нәтижесінде сот оқу ордасына әкімшілік айыппұл салған. Дәл осындай жағдай былтырда болыпты. Өтініште көрсетілген ескертулер расында анықталып шығатын болса, хаттаманы толтырылып, әкімшілік жазасы ол штраф болады. Одан кейін жоғары оқу орнының лицензиясы тоқтатылатын болады. Білім министрлігі аталған университетте алдағы 5 күн бойы тексеріс жүргізеді. Оның нәтижесін студенттер асыға күтіп отыр. Өйткені әрқайсысы оқудың 500 000 теңге ақысын төлеп қойған. Бастысы жастар жүйелі білім мен қолдарына диплом алғысы келеді. Фариза Мұсақызы, Олжас Берікбаев, Ұлттық арна.